1991 жылы облыс халқының саны 1 миллион 900 мың болса, 2016 жылы көрсеткіш еселенген. Өңір тұрғындарының саны 3 миллион. Тиісінше коммуналдық мәселелердің де артқатындығы заңдылы. Өңірімізде 839 ауыл, 8 қала мен 765 елді мекеннің тұрғындары тәуелсіздік жылдарында сапалы электр жарығын тұтынып келді. Қызмет сапасын арттыру мен жүйені жаңғырту мақсатында шаһар іргесінен Бозары қосалқы станциясы бой көтеруді. Халық игілігіне берілетін күнде алыс емес. 2017 жылы құрылыс тәмамдалады. Бұл станцияның аты Бозар қосалқы станциясы. 2017 жылы пайдалануға беріледі деп күтіп отырмыз. Нәтижесінде Шымкент қаласының 280 мың тұрғыны әлеуметтік шағын және орта бизнес нысандар сапалы электр энергиямен қамтылатын болады. Өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында 3152 көпқабатты үйдің 1191-і күрделі жөндеуден өткен. Қайтармалы несие есебінен пәтер иелері тиісті соманы 14 жыл ішінде өтеуі міндетті. Мемлекеттік бағдарлама аясында жаңағы қайтарымдық несие арқылы тұрғын үйлерін жөндеуден өткізеді. Дегенмен сол қаржы қайтарылмағандар бар ма? Қайтарылу жоспары бойынша қайтарылатын қаржылардың көлемі 165 миллион 700 мың теңге. Қазіргі таңда қайтарылған 116 миллион теңге, орындалу 70%. Артта халық қайтару жұмыстарын нашар ұйымдастырып отырғандар, бұлар төлеу еудан өте төмен деңгейде болып отыр. Шымкент пен Шардарада Бейнеу Бозай газ магистралінің тартылуы оңтүстік жұртшылығының көгілдір газға қол жеткізуіне мүмкіндік береді. Жалпы саны 7 автоматтың бүгінде 3-өнің құрылысы жалғасып жатыр. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы талай жыл сан түрлі басқармалар құрамына еніп, заты өзгермесе де аты мың түрленді. Аталмыш мекеменің бүгінде атқарылған жұмыстарынан атқаратыны шаш етектен десек те кемшілік жасырынып тұрмайды. Бірақ өзіміз бүркемелеуге тырысамыз. Ісі көп басқармаға бізден тілек тек жұмысына қарқын тілеу. Жұлдыз Жасұзақ, Антон Семенов, Нар, Ньюс.